Башкорт, Адыгей, Таулы Алтай және Ресейдің басқа да экологиялық таза аймақтарынан жеткізілген балдың көптеген түрін Шакиров Мир Мёды компаниясы екібастұз жұрттарға ұсынуда. Кезекті балдай тәтті жәрмеңке Болашақ Плюс сауда ойын-сауық орталығында өтуде және тәттіні бағалайтын сатып алушыларды қуантуда. Балдың адам денсаулығына пайдалы иммунитетті қорғау қасиеттері ертеден белгілі. Вот, к примеру, царская липа. Патша жүкесінің балы. Ол 100 жылдан артық өсіп тұрған ағаштардан жасалады. Балдың осы түрі 20-шы ғасырдың басында патша отбасының үстеліне қойылатын. Сондықтан аты патша жүкесінің балы деп аталады. Баспа, бронхит ауруларын емдегенде таптырмас емдік құрал. Жүрек қызметін жақсартады. Бүйрек ауруын емдейді. Тозан қосылған бал көздің көруіне қан аздықта пайдалы. Бауыр жұмысын жақсартады. Қан қысымын қалпына келтіреді. Тозан қосылған балды күнде жейсеңіз, ол үйдегі барлық дәрілік қобдишаны ауыстырады деп айтуға болады. Ол инсульт, инфарктардың алдын алады. Сонымен бірге ота жасағаннан кейін пайдасы зор. Балдарды қол жетімді бағамен сатып алуға болады. Оның үстіне бірегей акция бар. 1 килограмм бал сатып алсаңыз, тағы 1 килограмм сыйлыққа тегін беріледі. Вы купили у нас 1 килограмм меда. И 1 килограмм меда вы получаете в подарок. Пожалуйста, все, благодарю вас. Шакиров Мир Мёды компаниясының өнімдерінің пайдалы және дәмді қасиеттерін тұтынушылар тек жақсы жағынан біледі. Қылқан жапырақта ағаш балы, сүйек буындарына емдік қасиеті бар. Арқа, аяқ, тізе ауруларын емдейді. Құрамында калий мен кальций бар. Бізде сонымен бірге емдік қасиеттері бар, шай жиындықтары, бальзамдар, сусындар бар. Буындарға арналған жақпа майлар, суық сығымдалған майлар, тозаңдар, ара сүті, прополис және сіздердің денсаулықтарыңызға қажетті тағы да басқа көптеген заттар бар. Компанияның тұрақты сатып алушылары көп. Олар болса ұсынылған өнімдердің емдік қасиеттерін де жоғары бағалайды. Много сортов. Дәмін татып көру қажет. Мен өзім бүршіктер қосылған емдік қасиеті бар балды алғанмын. Жақсы әсер етті. Дәрі-дәрмек қымбат және соңғы кезде олардың емдік қасиеттеріне сене қоймаймын. Қаншасын іштім, пайдасын көрмедім. Ал ара балының пайдасы бар. Он купил. Жарты келеден балдың екі түрінен алып едім, тағы 1 килограммын сыйлыққа берді. Енді емделіп, денсаулығымызды жақсартамыз. Бал жәрмеңкесі қаңтардың 21-іне дейін жалғасады. Өндірушілер нағыз балдың тәтті дәміне сатып алушылардың көңілдері толады деп сендіруде. Ал жәрмеңкенің өзі Болашақ Плюс сауда ойын-сауық орталығының 2-ші қабатында өтуде және сатып алушыларды күн сайын сағат 10 мен 20-ның арасында күтеді.